радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. www.aktuberadio.kz сайтында. Aktuberadio.kz сайтында. Қыздар күйеуге ғашып, ұлдар пышақтасып жүр. Мектеп оқушыларының тәртібі ата-аналар жиналысында қаралды. Облыстың білім саласында бұйырған басым міндеттері өңір педагогтарының кеңейтілген жиыны өтті. Табыс коммуналдық базары күнделікті тәртіппен жұмыс істеп тұр. Апта басында шыққан дауға қатысты комиссия құрылды. Эфирде тәуліктің қорытынды жаңалықтары, студияда Гүлбаршын Аққатова, қайырлы кеш. Қала мектептеріндегі жоғары сынып оқушыларының тәртібі сын көтермей тұр. Бүгін номері 56-шы мектепте кеңейтілген ата-аналар жиналысы өтті. Оған қала әкімі Ілияс Испанов та қатысты. Қалалық білім бөлімінің жаңа басшысы Саян Сүлейменовтың жасаған баяндамасы жаға ұстатады. 9-шы сынып қыздары күйеуге ғашып, ұлдар бір-біріне пышақ жұмсап жүр. Енді қайтпек керек. Педагогтар мен ата-аналар проблемамен кезі күресудің жолдарын іздестіріп жатыр. Толығырақ Айман Болатқызының бейнематериалында. Бүгінде 14-15 жастағы мектеп оқушыларының ойынан бой озып тұр. Бізбен сіз тәрбиелеп жатқан баланың бәрібір демейік, бірақ майға түскен құмалақтар бар. Бүгін нөмір 56-шы мектепте ата-аналардың алқалы жиналыс өтті. Көптен бос тұрған қалалық білім бөлімі басшылығы қызметіне енді кірісіп жатқан Саян Сүлейменовтің жасаған баяндамасы жаға ұстатады. Жалпы 2018 жылдың қорытындысы бойынша мектепшілік есепте 179 оқушы тұр. Тәуекел тобында 197 кәмелетке толмаған оқушы келіп отыр. Ал ішкі істер бөлімінде 29 оқушы есепте тұрып отыр. Қазіргі таңда сәтсіз отбасы есепте тұрған 71 отбасында 98 бала тәрбиеленіп отыр. Білім бөлімінің жүргізген талдауында көрсетілгендей, оқушылар негізінен үнемі төбелес, дөрекілік, балағаттау, мектепте қоғамдық тәртіпті бұзу, өз бетімен сабақтан кетіп қалу сынды әрекеттермен көзге түсіп отыр. Қызым үйде қылығы түзде деген 9-шы сыныптағы қыздардың ішінде күйеуге қашып кетіп жатқандар бар. Ата-анасымен ұрсып, қыздардың үйге қонбай жүрген деректері қаншама. Бір ата-ана мектеп жасындағы қызын жігітке еріп қашып бара жатқан жерінен пойыздан түсіріп алса, бірі жігіттің үйінен шығарып алуға мәжбүр. Ал ұлдар жағы кекшіл, төбелес құмар болып кеткен. Суық қарумен бір-бірін жаралап, тіпті өлтіруге дейін барып жатыр. Бұл орайда әке-шешесі түгел, материалдық жағдайы жақсы ортада өмір сүріп жатқан балалар мен жасөспірімдер де бұзақылық жасайды. Қызы үйінен безеді. Жасөспірімдер арқылы білінеді. Бізде әлде ақау көп. Ол біріншіден мен өзім ойлаймын ата-аналардан. Бірінші отбасы. Отбасы балдар менен тығыз байланыста болу керек. Ол балдарының туғаннан бастап үйленгенге дейін сол ата-ананың қарамағында болу керек. Кейбір ата-аналардың бір нелері бар жаңағы мектепте тәрбиеленіп деген, мектепте білім алады, білім. А негізгі тәрбиенің бәрі отбасында. Отбасында бірінші ата-ананың өзі тәлім тәрбие беретіндей жағдайда болу керек. Ер адамдардың қолының аздығы тағы да өшірге келіп тіреледі. Мектептегі тонау туғанда әйел, оны бала бақшада тәрбиелейтін әйел, оны мектепте оқытатын тағы әйел. Сөйтіп келіп, баланың психологиясында ер адамның рөлі жоқ болып қалып тұр. Осы жерден келіп, ер адамның тәрбиедегі орнының олқылығы балалардың тәртіпсіздікке неше түрлі жағымсыз қылықтарға апаратын жолдың біреуі деп есептеу керек. Ұл қызының материалдық тұрғыдан жоғын түгендеймін деп күні-түні жұмыста жоғалып жүрген ата-ана балаларының ақыл-ой ар-намысы таусылып бара жатқанын байқап жүрген жоқ. Бізде рухани, мәдени, имани, адамгершілік тұрғысынан тәрбие беруге уақыт тапшы болып тұр. Тәрбие мәселесіне көбірек көңіл бөлу керек екенін жұрттың бәрі біледі. Әл-Фарабидің өзі айтқан ғой, тәрбиесіз берілген білім ол адамзаттың жауы деп санаған. Тәрбиесіз еш уақытта тәрбие бірінші орынға тұру керек. Ал қазіргі жағдайда біз тәрбиені мүмкін екінші орынға сырып кеттік па? 2017 жылдың 12 айында қала мектебі бойынша 14 қылмыстық іс тіркелді. Олар 3-ші мектептен 2 оқушы, 9-ші мектептен, 15-ші мектептен, 19, 33, 36, нөмір 36-шы мектептерден тіркеліп отыр. Сонымен қатар 39-шы мектептен, нөмір 44 кешкі мектептен, сонымен қатар 56, 60 сияқты мектептерден қосым тіркеліп отыр.
Ал 2018 жылы қала мектептерімен 16 мектептерінің оқушылары бойынша 16 қылмысқа келген. Олар нөмірі 5-ші орта мектеп, 16-ші, 37, 38, 40, 42, 44, 48, 53-ші орта мектептер бойынша және Қызылжар, Қарғалы, Қазақ орта мектептері бойынша осындай қылмысқа тіркеліп отыр. Яғни 17 жылмен салыстырғанда 18 жылға оқушылар арасында қылмыс 2 қылмысқа өсіп отыр. Енді бала тәрбиесіндегі саңылауларды тауып түзету қажет. Ол үшін ата-ана да мектепте күш салса нәтиже болады. Енді бұл тараптар түзу жолға түсуді нақты қандай әрекеттен бастамақ, оны уақыт көрсетеді. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Бүгін шығармашылық академиясында облыстық білім басқармасының кеңейтілген отырысы өтті. Жиынға облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қатысты. Облыстық білім басқармасының басшысы Ләззат Оразбаева былтыр атқарылған жұмысты қорытындылап, биыл атқарылуы тиіс басым міндеттерді атады. Жаңа ережеге сәйкес директорлықтан үміткер 4 кезеңнен тұратын конкурстан өтетінін айтып кеттік. Енді осы жұмыс қалай жүргізілді? Жалпы бұл өзгеріс білім мекемелері басшыларының жауаптылығын арттыруға әсерін тигізеді деп білемін. Бүгінгі мектеп басшысы, басқарушы, ұйымдастырушы барлық оқу-тәрбие жүйесін бағыттаушы болуға тиіс. Мектеп директорларын жаңаша форматқа тағайындау мақсатында өткен жылдың қазан айында басталған кезде 210 үміткер заңнама бойынша тестке қатысты. Осы 210 үміткердің тек қана 43.3% ғана өздерінің білімділігін дәлелдей алды. Бұл әрине өте қынжылатын нәрсе. Енді қазіргі таңда жалпы 377 басқарушы корпусының 377 директор құрайды. Облыс бойынша қазіргі таңда 82 білім беру мекемесінде мектеп директорлығы балабақша меңгерушілер бос тұр. Бұл яғни 2017 жылдан бастап жалғасып келе жатқан нәрсе. Аймақтағы білім саласының негізгі көрсеткіштері жақсарған, оған қосы салаға аударылып жатқан қаржы көлемінің жылдан жылға артуы септік етіп жатса керек. Былтыр облыста 15 жаңа мектеп пен 44 балабақша іске қосылды. Бақытты бала жобасы аясында 177 спорт және ойын алаңдары, 23 IT класс ашылған. Арнайы түзету балабақшасы, жыл 12 ай ашық күншуақ сауықтыру балалар лагері жұмыс жасап тұр. 136 жетім бала баспаналы болған. Жастар уақытының көп бөлігін спортқа арнауы тиіс. Бүгін Ақтөбе құрылыс және бизнес колледжінің студенттері Қазақстан Республикасы халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері Әшім Қали және Асқар Шейітбаевпен кездесті. Кездесуде жастарды толғандырып жүрген көптеген мәселе қозғалды. Спортшылар мен кездесуге колледждің 1-4 курс аралығындағы студенттері шақырылған. Мұнда білім алып жатқан 608 оқушының дені ер бала. Аудандардан келгендер көп. Бір бөлігі 9 сыныпты тәмамдаған соң түскен. Колледж директоры тәрбиесі жөніндегі орынбасары Мәлік Қосмағанбетовтің айтуынша, ер балалардың тәртібі жіті бақылауда. Дегенмен былтыр кешкі мезгілде көше кезіп тәртіп сақшыларына ұсталғандары бар. Тәртіп бұзған үшін жасөспірімнің ата-анасына айыппұл салынған. Ал қаңтар айында компьютер клубының ішінен түн жарымда ұсталған бір студент замандастары алдында қатаң сөгіс естіген. Ең бірінші мен ойым бос уақыты көптігін жастарға арналған бір жұмыстың жоқтығы. Олар сабақтан келеді, әбет уақытта сабақтан келеді, кешке дейін бос, сосын балдармен жүреді, сосын мүмкін сөзге келмей қалуы мүмкін, соның арқасында көбейіп кетті деп ойлаймын. Бұндай ситуациялар енді ер бала бар кезде барлық жерде де болады, бірақ біздің ер балалар көбінесе олай артынша соңына дейін апармайды дейді. Сөзбен шешіп тастауға сондай бір екі жайт болды, сөзбен шешіп тастауға болды. Иә, қатыгез енді ол деген қоғам деп айта алмаймыз енді. Ол өзінің үйінен болуы мүмкін, тәрбиеден. Ол енді қоғамды кінәлай алмаймыз ол үшін. Қазіргі кезде қылмыстарды алдын алсақ, болашақта қылмыстар азаяды. Сол үшін полиция қызметкерлері жұмыс жасап жатыр. Біздер де мысалға осындай шаралардан біздер кішкене сабақ алып, өзімізге кішкене білім аламыз.
жастардың өз замандастары туралы ойлары осындай. Олар жас буынның бос уақыты үнемделуі тиіс дейді. Кездесуге қатысқан әлемге есімдері белгілі спорт шеберлері жасөспірімдердің пікірімен келісті. Спортшылар күн тәртібінен түспей тұрған жастар арасындағы қылмыс бұзақылыққа тосқауыл болу үшін оларды көбірек спортпен айналысуға шақырды. Үйірмелерге жазылуға кеңес берді. Әрине, қазіргі балды жастардың уақыттары тарма, бұдан да көп күтеміз әлі. Жылдан жылға спорт материалдық базалар көбейіп жатыр. Жеке де бар. Біздің мақсат жастарды спортқа тарту. Ер адам бастамадан солай шығар, бірақ әр уақыттарда осында эпидемиялар болады. Жалпы қауым болып біздеуіміз керек, біз ғылым болып біздеу керек. Не себепті? Менің естуі бойынша компьютерлерде сондай ойындар бар екен дейді. Ойын болып жүріп, артынан оның шындап кетеді. Бірақ жалпы әр уақытта бұндай проблемалар шығып тұрады ғой. Соның әрине алдын ала іс-әрекеттер істеген жөн. Қазір қала бойынша ақылы спорт секциялары дзюдо, тэквондо, қазақ күресі, бокс, жүзу, футболға жаттықтыратын үйірмелер көп. Бағалары айына 10 мыңнан жоғары. Бұл онсызда жыл сайын оқу ақысы өсетін, колледж жоғары оқу орындарында оқитын студенттер үшін қолжетімсіз. Ата-ананың да қалтасы көтермейтіні хақ. Ал тегін үйірмелер тек мектеп қабырғасында ғана жұмыс істеп тұр. Ол үйірмелер мектеп оқушыларына ғана арналған. Жұлдыз Мерханова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Бүгін Алматы ауданының әкімдігінде фронт офис алаңы мен Open Space стиліндегі кабинет аудан халқына қызмет көрсете бастады. Ашық алаңда халыққа қызмет көрсету орталығы Ақбұлақ, Қазпошта, Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамының бөлімшелері орналасқан. Сонымен қатар қала әкімі Ілияс Испановтың кеңсесі ашылды. Алматы ауданының халқы ендігі жерде халыққа қызмет көрсету орталықтарын аралап сенделмейтін болды. Жергілікті билік әкімдік ішінде халыққа қажетті қызмет көрсету мекемелерін тізіп қойды. Мекеменің бірінші қабатында фронт офис ашық алаңы ашылды. Онда халыққа Ақбұлақ, Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі, Қазпошта акционерлік қоғамдарының бөлімшелері қызмет көрсетеді. Сонымен қатар миграциялық және әкімшілік қызметтер, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және жобалық басқармалар да бар. Орындау мақсатында осы Ақтөбе адалдық алаңы жобалық кеңсесінің аясында халыққа ашықтықты және ешқандай кедергісіз азаматтарды қабылдауды, өздерінің көкейлерін мазалап жүрген сұрақтарды көтеру мәселесіне қатысты осындай кабинетті ашып отырмыз. Бұл кабинет өздеріңіз көріп отырғандай барлық жағдайда ашық, қолжетімді. Аудан басшылығы, қала басшылығы осы жерде отырып азаматтарды тікелей қабылдайтын болады. Азаматтар тікелей келіп ешқандай кедергісіз осы жерде аудан қала басшылығына өздерінің сұрақтарын қоятын болады. Open Space стиліндегі Ақтөбе адалдық алаңы кабинетінде азаматтарды қабылдайды. Ат айтып тұрғандай кабинет ашық тереземен жабдықталған, сыртқа көрініп тұрады. Бүгін Алматы ауданының әкімі Алмас Әлімбаев осы кабинетте тұрғындарды қабылдап мәселелерін шешуге тырысты. Қаланы абаттандыру жөніндегі өтінішімен келген мына тұрғынның тілегін жерде қалдырмауға уәде берді. Мына 45-ші мектеп, опорный пункт, амбулатория, примерно жобамен 2 гектар жер, жобамен сызған қорымда өзім. Актив поселкіне жиналысып, осы ақылдасып неткеніміз ғой, мына жерге парк развивать етуге болатын еді. Біліп алайық, бос болған жағдайда міндетті түрде сіздермен бірге басына шығып, қандай жұмыстар жасауға болады, соның бәрін сіздермен бірге отырып ақылдасамыз. Сонымен қатар ғимараттың ішінде шаһар басшысы Ілияс Испановтың кеңсесі бар. Аудан тұрғындары қалалық әкімдікке бармайы, қала әкіміне арналған талап тілектерін жазбаша түрде осында тастап кетсе болады. Кейін әкімнің жауабын осы жерден келіп алады. Қызмет көрсету сапасын арттыру үшін мұнда алдағы уақытта интернет жүйесі іске қосылмақ. Гүлнара Жолжанова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Табыс коммуналдық базарының сатушылары мен базар әкімшілігінің арасындағы араздық. Дау-жанжал осы аптаның басында шыққан еді. Негізсіз ақша жинайды деген сатушылар облыс басшылығына арызданып, базар бастығын орнынан алуды талап еткен. Табыс базары жабылып, саудагерлер өз орындарын тастап кетті дегенде ақпар тараған болатын. Алайда бүгін базар басшылығы сауда орнының күнделікті тәртіпте жұмыс істеп тұрғанын мәлімдеді. Көрсетілген кемшіліктер мен жаңа қойылған сұрақтар бойынша облыс көлемінде облыс әкімінің орынбасарының басқаруымен комиссия құрылды. Бүгін сол комиссияның бірінші отырысы болады. Қойылған сұрақтардың барлығы да
екі кезеңге бөлініп қаралып, зерделенет, қортынсы келес аптада дайын болады. Табыс коммуналдық базарда саудагерлер де өз орындарында таңғы сағат 9-дан кешкі 7-ге дейін ашық. Базарда 97 сауда орны бар. Сабылып жатқан адам жоқ, алайда бүгін сатушылармен сөйлесу мүмкін болмады. Базар басшылығы қайтадан дау туындауы мүмкін деп рұқсат етпеді. Ал мәселені қазір шұғыл түрде құрылған облыстық комиссия қарап жатыр. Нұрлан Алпысбаевтың сөзінше, комиссия мәселені екі кезең бойынша талқылайды. Нұр Отан партиясының жанынан балалардың құқығын қорғау жөніндегі республикалық кеңес құрылды. Бүгін бірінші отырысында кеңестің құрамы бекітіліп, мақсаттар мен міндеттері қаралды. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев елдің әлеуметтік саласында өзекті мәселелердің бар екенін мойындады. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Президенттің тапсырмасымен үкіметтің жанынан ел азаматтарының табысын арттыру және тұрмыс сапасын жақсарту, көппалалы отбасыларға қолдау шараларын күшейту жөніндегі жұмыс тобы құрылды. Жұмыс тобына премьер-министрдің орынбасары Ерболат Досаев басшылық етеді. Жұмыс тобының құрамында Нұр Отан партиясының әлеуметтік-экономикалық блок, инфрақұрылымды дамыту, ішкі істер министрліктерінің және жергілікті атқарушы органдардың өкілдері бар. Жұмыс тобы 2 ай ішінде президент тапсырмаларын орындау бойынша кешенді шаралар қабылдауы қажет. Комиссия жұмысына үкіметтік емес ұйымдар, сарапшылар мен халық өкілдері қатысады. Жұмыс тобының құрылуына Астанада өртенген үйдің ішінде 5 баланың қаза табуы себеп болды. Көпбалалы аналар тұрмыстың төмендігінен балаларын жалғыз қалдырып, түнде де жұмыс істеуге мәжбүр екендерін айтып, кеше Астана мен Алматыда жиын өткізген болатын. Павлодарда бір отбасы иіс тиіп қаза тапты. Оқиға бүгін таңертең болған. Екі пәтерлік үйдің көмірмен жылайтын пешінен ақау шыққан. 40 және 39 жастағы ерлі зайыптылар мен 15 және 12 жастағы балалары ысқа уланған. Төтенше жағдайлар жөніндегі комитеттің хабарлауынша қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін жер үйлерді тексеру шаралары жүріп жатыр. Қазақстанның 7 облысында көктемде су тасу қаупі бар. Бірқатар өңірлер 2017-2020 жылдарға арналған су тасқынның алдын алу шаралары қарастырылған жол картасын орындамаған. Бұл туралы үкіметте өткен отырыс кезінде айтылды. Жол картасындағы 198 шараның 153-ін жүзеге асыру аяқталған. Жамбыл, Түркістан, Қызылорда, Алматы, Қарағанды, Павлодар және Ақтөбе облыстарында тиісті шаралар жасалмаған. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Мәминнің айтуынша, мұның соңы су тасқынына әкеп соқтыруы мүмкін. Былтыр анықталған 49 иесіз бөгеттің 21-і есепке алынған, қалғаны биыл тексерілет. Мәмин жауапты мемлекеттік органдарға халық пен инфрақұрылымды қызыл судан қорғау үшін барлық қажетті шараларды қабылдау туралы тапсырма берді. Стамбулда 8 қабатты үй қирап қалды. 2 адам қаза тауып, 6 адам зардап шеккен. Құтқарушылар үйінділерді аршып, адамдарды іздеп жатыр. Үйде 43 адам тұрған, ал жертөлесінде заңсыз тігін шеберханасы жасақталған. Қала билігінің хабарлауынша 27 жыл бұрын бұл жерде 5 қабатты үй салуға рұқсат берілген. Қалған 3 қабат заңсыз қосылған. Үйдің қирауына не себеп болғаны әзір белгісіз. Билік жарылыс болуы мүмкін деген нұсқаны жоққа шығарды. Стамбул прокуратурасы тергеу бастады. АҚШ әскері Сириядан шығарылғанымен ислам мемлекет тобына қарсы бірлескен күрес жалғасады. АҚШ президенті Дональд Трамп халықаралық коалиция өкілдеріне осылай деп мәлімдеді. Ол коалиция сапындағы серіктестер мен сириялық оппозициялық күштер Сирия мен Иракта лаңкестер басып алған барлық аумақты дерлік азат еткенін айтты. Ол бұған қатысты келесі аптада арнайы мәлімдеме жасамақ. 5 жыл бұрын АҚШ-тың бастамасымен құрылған халықаралық коалиция сапында 70-тен астам ел мен 5 халықаралық ұйым бар. Бүгін Уругвай астанасы Монтевидеода Венесуэла бойынша байланыс тобының кездесуі өтеді. Уругвай мен Мексика сыртқы істер министрлері Венесуэладағы дағдарысты реттеу үшін 4 кезеңнен тұратын тетік ұсынды. Ұсыныс мақұлданса, алдымен дереу диалог басталады, кейін келіссөз жүргізіліп, келісім жасалады. Соңғы кезең сол келісімді жүзеге асыру. Бұл екі ел ұсынған механизмді Кариб қоғамдастығы елдерде қолдап отыр. Еуропа одағы үйлестіріп отыратын байланыс тобы 90 күнге құрылған. Еуропа одағының жоғарғы өкілі Федерика Могеринидің түсіндіруі бұл топ Венесуэлаға жаңа сайлау арқылы болашағын айқындауға мүмкіндік беретін жолды табуға көмектеседі. Қазақстан көлік пен дизель отынын барлық бағытқа тасымалдауға 6 айға тыйым салмақ. Бұл туралы қаржы және энергетика ұлттық экономика министрліктері мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің бірлескен бұйрығында айтылған. Бұйрық жобасы 18 ақпанға дейін қоғамдық талқыға ұсынылды. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінде автокөлік пен дизель отынын тасуға тыйым салу жоспары қаңтар айында хабарланған болатын.
382 миллион теңге жымқырған күдікті Болгариядан Қазақстанға экстрадицияланды. Бұл туралы бас прокуратураның баспасөз қызметі хабарлайды. Максим Леонтьев 2012-2017 жылдар аралығында қызметін пайдаланып, Централ Азия Цемент кәсіпорнынан бір топ адаммен алдын ала сөз байласу арқылы 382 миллион теңгені жымқырып қашып кеткен. Оған халықаралық іздеу жарияланды. Күдікті қазір Астананың тергеу қапасына қамалды. Қазір арнамызда шағын жарнама жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Майданды көрген аға буын сынға ұшыраған жастарға ақыл айтты. Ауған соғысының ардагерлері қаладағы екі әскери оқу орнының курсанттарымен кездесті. Жас көспірімдерді жамандықтан арашалайық. Палуан Раиса Байлиева спортшылар қауымын ұлдарды тегін жаттықтыруға шақырды. Монша – демалыс пен денсаулық үшін таптырмас құрал. Көңілді монша кешені жаңартылған залға шақырады. Сіздерді пар және алты адамға арналған VIP залдары күтеді. Әйелдер тапсырысы кезінде 3-ші сағат сыйлыққа беріледі. Массаж, пилинг және фитобочка жағымды эмоциялар қалдырады. Моншадан кейін бильярд ойнап, барда демалуға болады. Әрдайым балғын сусындар, тіске басарлар және фермалық қорылған сазан. Ақтөбеде көңілдіден жақсырақ монша таба алмайсыз. Телефон 24 77 00. Этой зимнюю порою в магазин идем по трое. Ведь в магазинах Мегапланета суперакция 2 плюс 1. Купи две пары обуви, третья в подарок. Взяли две куртки, третья бесплатно. И третий пуховик не лишний, как и любая зимняя верхняя одежда. Приходите всей семьей и получайте третью вещь в подарок. Мегапланета, и вся семья одета. Спешите, акция до 25 февраля. Из тысячи шикарных и теплых шуб ты точно найдешь ту, о которой всегда мечтала. На ярмарке шуб «Эталон меха». Скидка на любую норковую шубку до 150 тысяч тенге. Мы ждем вас с 22 января. Кинотеатр «Локомотив». Скидка действует до 10 февраля. Мандалан Сен-Жерасхан, Айрес Жилотондаршнин, Сен Бурнан Армандахантонында. «Эталон меха» Ульбертонда Жерменкеснен Табасын. Кейс Кельген Кондустонга 150 000 тенгеге дейін жеңілдік. Біз сіздерді 22-ші қаңтарда «Локомотив» кинотеатрында күтеміз. Жеңілдік 10-ші ақпанға дейін жарамды. Газета «Эврика» в печатном варианте выходит в среду. Газета «Эврика» в электронном варианте читается в любой день. На сайте rikatv.kz свежий номер и архив материалов. Фото и видео, опросы и конкурсы. И еще много всего интересного. Читай, комментируй, присылай темы. Газета «Эврика» теперь и в мобильном приложении на Android и iOS. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бизнес субъектілеріне мемлекеттік сатып алу бойынша Қазақстан Республикасының заңдарына өзгерістер енді. Бұл өзгерістер бойынша бүгін Атамекен өңірлік кәсіпкерлік палатасында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Оған жергілікті бизнес өкілдері, кәсіпкерлер мен басқарма басшылары, Астана қаласы сараптама ұйымдар палатасы басқармасының мамандары қатысты. Дөңгелек үстелде отандық өндірушілерді қолдау мәселесі қозғалды. Я қазір деген бизнеспен айналысушылар көп, оның ішінде деген қазіргі кезде сол комплексті ведомстволық экспертиздан аккредитация беріп, жеке кәсіпкерлерге бұндай жұмыстар берілді. Облыс бойынша түрлі өнімдер шығаратын 300-ге жуық шағын кәсіпкерлік жұмыс істейді. Тауар өндірушілердің дені азық-түлік өнімдерін шығарады. Құрылыс бұйымдарын шығару жолға қойылып келеді. Бүгінгі жиында жергілікті тауар өндірушілерге бизнес жоспар даярлауда көмек көрсету жолдары үйретілді. Астаналық сараптама ұйымдар палатасы басқармасының мамандары кәсіпкерлерге мемлекеттік сатып алу заңы бойынша енгізілген өзгерістерді таныстырды. Болашақ ұшқыштар мен тәртіп сақшылары ауған соғысының ардагерлерімен кездесті. Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында өткен шараға Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғанысы күштері әскери институты мен Бүкенбаев атындағы Ақтөбе заң институтының курсанттары қатысты. Шара кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл толуына арналған. Мен осы күнге дейін Жастан Республикалық мектебін түлегімін. Осы күнге дейін сенатор депутаты Бақытбек Смағұлмен, Бақытжан Ертаев, генерал полковник Сәкен Жасұзақовпен кездестім. Өзіммен, яғни ондай сәт болды. Солардың кездескен арқылы өз әсерімді осы қазіргі таңда курсанттарға жеткізуге келіп отырмын.
әскери институтта жауынгер интернационалистерде қызмет етеді. Курсанттардың ардагер оқытушылардан алары көп. Отан сүйгіштік темірдей тәртіп пен ережені үйретеді. Кездесуге келген Ауған соғысының ардагерлері жастарға соғыс жайлы сыр шертіп, оларды бірлік пен татулыққа, отанға қызмет қылуға шақырды. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қалада жасөспірімдер қылмысының жиілеп кеткеніне танымал спортшылар да қынжылып отыр. Әмбебап Рустан бес дүркін әлем чемпионы, самбыдан әлем чемпионы Раиса Байлиева, өзі секілді спортшы, жаттықтырушы бапкерлерді мектеп оқушыларына тегін сабақтар беріп, үйірмелер ашуға шақырды. Біз дейтін өздеріміздің балдарымызға ертеңде де алдыңғы болашақта өздерін өзіне өмірдің жолында табу ретінде біз үлкен ретті спортшылар, өзіміздің спортшылар бапкерлер ретінде мен осы қолдау біздің балаларға өте көп әсер етеді деп ойлаймын. Мен осы 51-ші мектептің атынан біз дейтін осы челленджді бүгін бастап атырық. Раиса Байлиева қазір қаладағы мектептерде тегін сабақ жүргізе бастады. Бұл акцияны бір-екі ай жалғастырсақ та балалар көп нәрсені үйренеді дейді спортшы. Бастама сондай-ақ қаланың 150 жылдық мерейтойына да арналып отыр. Спортшылар аптасына 1-2 сағатын мектептерде оқушылармен бірге жаттығуға, оларды спортқа, салауатты өмір салтына баулуға жұмсай алады. Жақсы істермен оларға үлгі бола алады. Әсіресе ұлдарға өмірлік бағыт-бағдар береді. Раиса Байлиева әріптестерінен осындай мүмкіндікті жіберіп алмай, үлес қосуды сұрады. Во что вам обойдется ваш банкет? Ужин в ресторане или отдых в караоке? В ресторане «Астория» любой отдых от 2000 тенге с человека. Это свадьбы и юбилеи до 150 гостей с бесплатным фуршетом и столом жениха и невесты. Это контрамарка в ночной караоке-зал с бесплатным заказом песен. Это уютные вип-кабины и большой выбор напитков, пиццы и шашлыков. Любой отдых от 2000 тенге в ресторане «Астория». Звоните 56 26 04. Палетаға 20 жыл, мерейтойға орай барлық тондар фабрика бағасымен. Қара күзен үшіктерінің тізеге дейін көтірі сыйлық картасымен. Бар болғаны 245 000 тенгеден. Науқан 15-ші ақпанға дейін. Қыс бойы бізде өте ыстық. Ақтөбе радиосы, Рика ТВ телеарнасы мен Эврика газетінде ыстық қыс. Жарқая зима науқаны бұл 50%-ға дейінгі жарнамаларды жалға алу, клиенттерге арналған орналастыру мен жағымды бонустар туралы үздік жеңілдіктерді ұсынады. Көбірек білгіңіз келе ме? Қоңырау шалыңыз 220 250 222 300.